Сәлем достар, бүгін сіздермен дәмі де иісі де ерекше болып шығатын ташкентский шай жасайтын боламыз. Барлық керек заттар описанияда көрсетілген. Ең алдымен апельсинімізді осындай дөңгелек тәрізді етіп бөліктерге бөліп аламыз. Лимонды да дәл осылай дөңгелек тәрізді етіп кесіп шығамыз. Одан кейін оны екі бөлікке бөліп аламыз. Егер сіздер лимонды жақсы көрсеңіздер, көбірек қосаңыздар болады. Науатты да осылай езіп аламыз. Енді дайын болған барлық заттарымызды арнайы дайындалып қойған шайнегіміздің ішіне салып шығамыз. Шайнегіміздің ішіндегі бөлігін ала тұрамыз. Одан кейін ең астына апельсинімізді салып шығамыз. Апельсин салып болғаннан кейін кесілген лимондарды да орнатып аламыз. Барлығын асықпай тиянақты етіп салып шығыңыздар. Жалбызды да тура осылай салып шығамыз. Менде замороженный жалбыздар, сондықтан осылай көрініп тұр. Науатты да ішіне саламыз. Ыдысымыздың ортасындағы бөлігін қайтадан орнына қоямыз. Енді көк шайымызды саламыз. Артынан қара шайды да саламыз. Егер қара шайыңыздың қызылы әдем болып шықса, жақсы шығатын болса, бір қасық салсаңыздар да жетеді. Барлығын салып болғаннан кейін үстіне қайнаған су құйып 10-15 минутқа тұндырып қоямыз. Сол кезде барлық заттардың дәмі иісі шығып, шайыңыз өте керемет болады. Видео ұнаса, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз.